Қара аспанның әр төбесі, әр белесі ертегі. Топырағын басып қалсаң бір ертегі шертеді. Мына тастар қандай қастың іздері ғой кешегі. Бұл арада бір кездері қала болған деседі. Жалқау жылдар өте берген бұл жалған. Сол қаланың орнында бүгінде тек күл қалған. Жер астынан көз жіберіп сонау алғы күндерге менің ата-бабаларым ұйықтап жатыр бұл жерде. Ұйықтап жатыр. Тіпті көзің сенбес еді қарасаң. Ұйықтап жатыр қолтығына найза қысқан қара шал. Күні түні дулығасын тастамаған басынан ұйықтап жатыр жерін қорғап қанға бөккен жас ұлан. Ал арыстың ойлы өзені ойға шомып не түрлі. Сол жылдарға қарғыс айтып тұрған әлі секілді. Күрсінемін сол өзеннің жағасында мен тұрып, ат суарған қыпшақтарды көз алдыма келтіріп. Өзен жатты құпиясын ішке бүгіп сыздана, сол өзеннен су алуға келе жатты қыз бала. Жармақ таққан камшат бөркі сыңғыр-сыңғыр етеді, құла жүйрік бұла көңіл қиыр қозып кетеді. Ерке көңіл әр сыбдырдан ой аулайды елеңдеп, қос етегі аяғына оралады көлеңдеп. Егер тағы көз жүгіртіп талап қылсаң көремдеп, қос алматыр сұлу қыздың бой жеткенін дәлелдеп. Сол бой жеткен өзенге кеп шелегімен су алды. Өз бейнесін судан көріп жас балаша қуанды. Өзін өзі ғашық жандай қайта-қайта қарады. Иығына түскен шашын екі бөліп тарады. Өмір бақи сенімінен көз жазбаған бір елі, арғы шетте бір жас жігіт ат суарып тұр еді. Бұл өңірде оған ғашық бой жеткендер қанша еді, ол дарынды ақын еді, күміс көмей әнші еді. Есім оның отырар мен сауран шағбар сайрамға, қадірледі сонау шырқау көктегі алтын айданда. Өз елінің еркесі еді, жаны да оның еркетін, жауға аттанған қалың қыпшақ соның жырын шертетін. Қара аспанның жас кәрісі соның жырын айтатын, соның жырын айтып шәкірт мектебінен қайтатын. Өмір бақи сенімінен көз жазбаған бір елі, жағалауда сол жас жігіт ат суарып тұр еді. Күлім қаққан қызды көрді ол, ал қыз оны көрмеді. Ақ шолпандай сұлу бейне ақын жанын тербеді. Кенет шошындырып шаттық құмар жүректі, жігіт көңілін шошындырып қалың қамыс дір етті. Жақын барып айқасуға әттең ара болды алыс, қызға атылмақ боп тұр екен үлкен тарқыл жолбарыс. Қайран ару өледі-ау деп жігіт бір сәт үдірді, садағын тез оқтай салып шірей тартып жіберді. Тайыншадай нән жолбарыс қызға қарай тап беріп, ыңырана құлап түсті жанарынан от төгіп. Қалды оның бар тірлігі сол қимылмен шектеліп, міне солай жағалауда тарғыл мысық жатты өліп. Қыз жігітке жақындады ерлігіне таң қалып, ақын жаны лапылдады бұл сезімді аңғарып. Сізді мәңгі сыйлап өтем күш қуатым келгенше, бұл көрсеткен ерлігіңді ұмыта алман өлгенше. Деді дару жігітке алтын сақинасын ұсынды, сонан кейін екеуі де төмен қарап қысылды. Жақын маңда жазда жырлап құстар әнге салады, қалың қамыс арасымен арыс ағып барады. Осы ұялшақ тыныштықты неде жетеді бұзғанға, бірақ біздің жігітіміз ұяң еді қыздан да. Ару соны сезінді ме, әлді мүті жанды ма, қалтасынан кестеленген орамалын алды да, туған жердің топырағын түйіп берді жігітке. Кім біледі сол сәт жаны берілді не күдікке. Қыздың мөлдір ықыласы мұнымен де бітпеді. Оның көңілі қаяулы еді, оның көңілі күптеді. Ақырында бұл сұраққа жігіт қойды нүктені. Жұма күні үркер жұлдыз туған шақта күттеді. Соныменен екеуі де атар таңды қиялдай, бір-біріне қол бұлғасып, бара жатты қиялмай. Нақ сол түні қамыс шулап сездірді бір сұмдықты. Ел іргесін жау шапты да бүкіл ауыл дүрлікті. Нәзік арман құшағында мүлгіп жатқан қияны дүбірлете басып өтті тұлпарлардың тұяғы. Батыр әркез дайын тұрар ел өмірін арнауға, ту көтеріп кетті жігіт ата жұртын қорғауға. Жауды қуып тастағанмен туған жерден жыраққа, жұма күні сүйгеніне келе алмады ол бірақта. Іздеп барса ел қалған екен бір төбенің басында, 100-ге жуық жау әскері жайрап жатыр қасында. Қайран жігіт өліп жатыр, бір қолына ту ұстап, бір қолына туған жердің топырағын ұстап. Саусағында жылтырайды қыздың берген жүзігі, маңай жым-жырт, естілмейді шыбынның да ызыңы. Ал алыста орағытып сонау сайын далады, қалың қамыс арасымен арыс ағып барады. Қара аспанның әр төбесі, әр белесі ертегі. Топырағын басып қалсаң бір ертегі шертеді. Соққан дауыл тіршіліктің барлық сұрқын қашырып, көнездерді құмға көміп кете берген жасырып. Содан бері 5 ғасыр ма, 10 ғасыр ма арасы, жатыр үнсіз ойға шомып қара аспанның даласы. Жер астынан көз жіберіп сонау алғы күндерге, қанша мұз махаббаттар ұйықтап жатыр бұл жерде.
Мұңлы тарих, сен еске алмай тұра алмаймын, қайтем мен. Ақ мақталар сол жандардың арманыма қай төнген. Сол жандардың шашым екен мына жасыл құрақтар, сол жандардың көз жасыма мынау аққан бұлақтар. Алтын жүзік кеше біздер тауып алған дөңесте, сонда өлген батыр ұлдың сақинасы емес пе? Ұлы өмірдің қаталдығын ұмытсаңдар адамдар, қара аспанның биігіне шығып, төмен қарай қараңдар. Саған айтар бір сыр бар мылқау қара тастың да, өткен күннің бар белгісі жатыр құмның астында. Құм астынан көз жіберіп сонау алғы күндерге, сенің ата бабаларың ұйықтап жатыр бұл жерде. Ата бабаң құм астынан құлақ етіп қияқты, сенің әрбір қимылыңды тыңдап жатқан сияқты.